Армардақтаған қадырменді автосүйер қауым. Mitsubishi ASX Made in Japan деген жапсырмасы бар. Нарықтағы ең көне кроссовер. Автонарық айдарында модельдің қал жағдайын біліп позициясын анықтаймыз. Тек қана салонда сатылып жатқан жаңа автомобильдер автонарықтың хедлайнері бола алады. Видеоның соңында көлікті 10 балдық жүйемен бағалайым. Кеттік, поехали. Let's go. Mitsubishi ASX 2010 жыл жарыққа шықты. 13 жыл бұрын. Мен ол кезде Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің екінші курс студенті едім. Алғашқы итерациясының тұмсығы Лансерге ұқсайтын. Одан бері талай заман өтті. Аса ештеңе өзгерген жоқ, қалдарыңызда модельдің 4-ші рестайлингі. Алды комсомол, көті пенсионер. Active Sports Crossover ASX-тің атауы осы мағынада. Машина 2010 жылы ресми сатыла бастағанда бағасы 3 миллион еді. Өйткені доллар 150 теңге тұрған. Кейін ұлттық валютамыз 16-шы қабаттан лақтырылған роял секілді құлады. Ұзақ уақыт Nissan Qashqai-мен бәсекелескен ASX-тің қазіргі құны 13 миллион теңге шамасында. Шолудағы максималканың бағасы 16,5 лям. Кезінде жапон маркалармен, яғни өз отандастарымен тайталасқа түскен Mitsubishi қазір кәріс пен Қытайдың көлеңкесінде қалып бара жатыр. Өкінішті. Тіпті менің таныстарымның арасында Mitsu сатып алуды армандайтын бір адам жоқ екен. Mitsubishi немесе Mitsubishi, қалай айтсаң да өзің білесің, маңызды емес. Машинаның бишара комплектациясына Дубайда шолу түсіргім. Көрсеңіздер болады, сілтеме қалдырам. 2022 жылы тұмсығында 3 гауһар тасы бар брендтің 500 данасы Қазақстанда сатылды. Жартысынан көбі ASX модель елімізде жалғыз өзі марканың намысын қорғап отырғандай. Бірде 6 литрлі мотормен моножетекті ең қарапайым нұсқасы 12 миллион теңге тұрады, алайда ондай машина механикалы трансмиссиямен жабдықталады. Егер ASX алатын болсаң, тек қана вариатор 2 литр және толық жетек. Ондай модификация бар. Мінекей. 2 литрлі SUV тұрақтылық системасы, 7 қауіпсіздік жастығы және климат контролмен жабдықталған. InStyle деп аталатын топ нұсқасының жүргізуші орындығы электрожетекті, кілтсіз есік ашу жүйесі бар, мультимедиа мониторы 8 дюйм, жаңбыр мен жарық датчик орнатылған. Достар, бүгінгі видеоның демеушісі Baoteng компаниясы. Baoteng компаниясы алғашында мотор мен трансмиссия келуімен айналысты. Ал 2012 жылдан бастап жаңа автобөлшектер саласына нық қадам басқан. 2023 жылдан бастап Toyota Motor Қазақстанның оригинал автобөлшектерін сату бойынша ресми серіктесі. Қазіргі таңда Baoteng көтерме сауданың лидері. Жапония, Корея, Тайвань, Сингапур, Таиланд, Малайзия, Біріккен Араб Әмірліктері сияқты мемлекеттермен сауда қарым-қатынасын орнатып, автомобильдерімізді сапалы бөлшектермен қамтамасыз етуде. 100-ден астам бренд, 50-ге жуық эксклюзив, 25 мың зат, 5 гектар аумақты алатын Baoteng қоймасында. Hitachi, Tokiko амортизаторлары, білетіндер білет, жақсы өнім. Егер Жапон немесе кәріс автомобиліне запчасть іздесең, Baoteng-ге хабарлас, бауырым. Toyota, Lexus, Hyundai мен Kia-ға бөлшек іздесеңіз, Baoteng-нің инстаграмына жазыңыз, сипаттамада сілтемесін қалдырам. Салоны қарт Жапонның қолтығы сияқты сасиды. Я, ескек көргем. Интерьердегі басты өзгеріс ортадағы 8 дюймдық үлкен монитор. Apple CarPlay мен Android Auto жүйесін қолдайды. Климат контроль жүйесі авто режиммен. Бұл қуантады. Саймандар панелі аналогтық. Ортада 4 дюймдық түрлі түсті монитор бар екен. Оған да шүкір. 4WD қосу жүйесінің батырмасы ортада. Бөлек шарылып қойыпты, бір 8 жылғы қосатындай. Орындығы жылыту жүйесі бар, батырмалары Toyota RAV4-тегі сияқты архаикалы. Басқа айтатын ештеңе жоқ, алдында орын көп, ұсақ түйек заттарға да біраз қалталар жасалыпты, артта тарлау, бірақ шағын отбасы үшін болады. Қозғалтқышы уақытпен тексерілген. Бойында 150 жылқысы бар 2 литрлі 4B11 моторы конструкция бойынша Hyundai агрегатымен жүді ұқсас екеуі қатар әзірленген.
күтімі жақсы болса, ерте бұзылуы мүмкін емес. Май сорғышымен проблема жоқ, цилиндр қабырғасында өзімен өзі сызат пайда болмайды. Газ үлестіру механизмінің жетегі шынжырлы, 200 мыңға дейін мазаламайды. Жалпы ресурсы 350-400 мың шақырым. Jatco GF16 вариаторы уақытпен тексерілген. Ел жұрттың айтуынша 200 мың шақырымға дейін бас қатырмайды. Трансмиссия өміршеңдігі май ауыстыру жиілігіне де байланысты екенін еске салып қояйын. ISX-тің толық жетек системасы Outlander ағасыныкі секілді. Уақытпен тексерілген. Атап өткен жөн, ISX екінші нарықта өзін өте жақсы сезінеді. 10 жылдық машина 5-6 лямға спокойно сатылады. 3 жылдық вариант 10 миллион тұрады. Екінші буыны Европада ресми сатыла бастады. Бір гап бар, Mitsubishi ISX деген атаудың артында Renault Captur жасырылған. Француз моторы және моно жетек. Бізге ондай автомобиль ешқашан келмейді. Алғашқы буыны Жапония және Қытайда әлі өндіріліп жатыр. Шындықты шырлатып айтқанда ISX ескірген модель. Mitsubishi-ді бренд ретінде жақсы көретін, немесе Made in Japan деген жапсырманы көрсе, көзді жұмып ақша төлеуге дайын азаматтарға арналған. Сонымен бағалауға көшсек, бірінші нарықтағы құнына оннан 7 ұпай берем. Сервис және бөлшектер оннан 8 гарантиясы бар, алайда бөлшектерінің бағасы айғайлап тұр. Қолданыс құнына 9 ұпай, машина уақытпен тексерілген, бас қатырмайды. Ликвидтігіне 7 ұпай, бұл Citroen емес, елімізде нормально сатылады. ISX-тің жалпы нәтижесі 7-7. Зейнеткер модель үшін жаман емес деп ойлаймын. Келесі көріскенше, аман сау болайық, келесі жолы автонарықта қай модельді көргілеріңіз келеді, пікір қалдырыңыздар, бәрін оқимын.